Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Алдымен кезек аңдатпада. Ел нарығында жоғары сұранысқа ие. Петропавлдағы іргелі кәсіпорын сыйымдылығы 4 тонна болатын слинг бэк қаптарын шығара бастады. Емдеу мекемесінде заманауи құрылғы, облыстық онкология орталығына обырды анықтауға арналған құрал сатып алынды. Бір жылда бір тонна қағаз. Петропавлдық оқушылар экобокс қораптарымен қоқысты реттеп қайта өңдеуге жөнелтеді. Өңірдегі іргелі кәсіпорын Петропавлдағы SMB Group Family серіктестігі сыйымдылығы мол қап шығаруда. Компания жылына жұмсақ контейнерлердің 1 миллион 200 мың данасын өндіруге қауқарлы. Сондай-ақ өндіріс ошағы жуырда Қазақстан нарығында жоғары сұранысқа ие слинг бэк қаптарын жасай бастады. Ол 4 тоннадан аса өнімді сыйдыра алады. Бұл жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл цех елдегі қиыншылықтарға қарамастан үстіміздегі жылдың сәуір айында ашылды. Бүгінде өндіріс ошағында жұмыс қызу жүріп жатыр. Мұнда көпшілікке танылып үлгерген биг бэк қаптар шығарылады. Нақтырақ айтатын болсақ, сусымалы өнімдерді салуға арналған полипропилен қаптар жасалады. Аталған тауар түрі негізінен құрылыс, ауыл шаруашылығы салаларында кеңінен қолданылады. Жұмсақ контейнерлерде тауар түрін сақтап қана қоймай, тасымалдауға да болады. Оның сыйымдылығы 2 тоннаны құрайды. Жұмыс парсы толығымен автоматтандырылған. Қаз қатар тізілген заманауи қондырғылар шаруаны оңай атқарады. Оларды іске қосып бақылап тұрса болғаны. Цехтің ашылуына орай 180-ге жоқ солтүстік қазақстандық екі қолға бір күрек тапты. Араларында тігіншілердің қатары басым. Работаю уже около 2 месяцев. Мен бұл цехта 2 ай еңбек етемін. Жұмыс барысында ешқандай қиындық туындаған жоқ. Құрылғылар істі жеңілдетеді. Менің міндетім үзіліп қалған, таусылған жіптерді ауыстыру. Әр станокта 1200 жіп тізбегі бар. Солардан қап жасалады. Жаңа қондырғылардың арқасында цех бір айда биг бэк қаптарының 100 мың данасын шығарады. Яғни бұл өңірде жылына 1 миллион 200 мың жұмсақ контейнер өндіріледі деген сөз. Шикізат ресейлік, компания өндіріске қажет дүниелерді көрші елден әкеледі екен. Алдағы уақытта өзімізде шығару жоспарланып отыр. Ол үшін заманауи құрылғыларға тапсырыс беріліпті. Кәсіпорын бұнымен тоқтап қалмақ емес. Жуырда цехта слинг бэк қаптар да шығарыла бастады. Қазақстан нарығында жоғары сұранысқа ие болғандықтан жуырда слинг бэги қаптарын шығара бастадық. Ол 4 тоннадан аса өнімді сыйдыра алады. Біздің елімізде бұндай тауардың баламасы жоқ. Қапты ауыл шаруашылығынан бөлек тау-кен өндірісінде де қолдануға болады. Сол себепті оны отандық комбинаттарға саудалап жатырмыз. Сондай-ақ Ресейде де серіктестеріміз бар. Жақын арада көрші елдегі ірі компаниялардың бірімен келісімшарт жасасамыз. Айта кетейік, SMB Group Family серіктестігі алдағы жылдың 1-90-да үлкен цех салуды жоспарлап отыр. Онда крафт қаптар шығарылатын болады. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстан облысы қызыл аймақтан сары аймаққа өтті. Соңғы аптада өңірімізде вирусқа шалдығу жағдайларының біртіндеп азаюы байқалады. Өткен тәулікте 78 солтүстік қазақстандықтың бойынан COVID-19 инфекциясы анықталды. Оның 44-інде ауру белгілері айқын байқалады. Статистикаға толығырақ тоқталсақ, 1990-ның 9 күні 23 петропавлдық дертке шалдыққан. Тайыншада 15 жағдай анықталса, Қызылжар ауданында 12 факті тіркеліп отыр. Ал Мағжан Жұмабаев пен Уәлиханов аудандарында 5 тұрғыннан вирус жұқтырған. Кеше облыстағы 4 зертханада 2000-нан астам ПТР тестілеу жасалды. Жалпы көктемнен бері 7234 солтүстік қазақстандықтың бойынан індет белгілері табылған. Желіде жалған ақпарат жүр. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың нөмір 90-шы хатына сәйкес Қазақстан Республикасының ірі қалаларын карантинге жабуды тапсырамын. Соңғы күндері отандастарымыздың мессенджерлерінде осындай ақпарат кең тарап кетті. Хабарламада еліміздің 3 үлкен қаласы мен 6 облысы көрсетілген. Сондай-ақ аталған елді мекендерде 14 желтоқсаннан бастап қатаң шектеу шаралары енгізілсін деп жазылған. Премьер-министрдің баспасөз қызметі бұл мәліметті жалған деді және фейк ақпараттарға сенбеу керектігін ескертеді. Ондаған жылдар бойы полиция қызметкерлерін физикалық тұрғыда дайындаған жандардың төл мерекесі. Биыл Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамының құрылғанына 95 жыл толды. Мұнда өңірдің құқық қорғау саласында еңбектенетін 3000-нан аса маман жаттығады. Олардың тек жартысы тәртіп сақшылары.
Атаулы күн қарсағында облыстың бас полицейі ардагер спортшылар мен инструкторларды құттықтап, естелік медаль табыс етті. Мықты, батыл, жүйрік әрі жылдам. Бұл құқық қорғау саласында еңбектенетін әрбір жанға қойылатын басты талаптардың бірі. Спортпен шұғылданып, дене бітімін қалыпты ұстауға өңір тәртіп сақшылары үшін динамо қоғамы жұмыс істеуде. Мұнда полиция қызметкерлері түрлі секцияларға қатысып, дене шынықтырумен айналысады. Ужерная деятельность полицейских и занятия спортом. Полицейдің қызметі мен спорт қатар жүретін ұғымдар. Себебі тек физикалық тұрғыда жақсы дайындалған, рухы мықты тәртіп сақшысы ғана өз алдына қойылған міндеттерді абыроймен атқаралады. Динамо қоғамының солтүстік қазақстандық филиалында 28 дене шынықтыру ұжымы бар. Оған құқық қорғау саласынан 3000-ан аса маман қатысады. Тең жартысы тәртіп сақшылары. Спортпен қызметін қатар алып жүретін жандарды атаулы күн мен жеңіл атлетика бойынша халықаралық дәрежедегі спорт шебері Михаил Литвин құттықтады. Хочу поздравить вас всех с 95-летием. Сіздердің қызметіңіз барша халық үшін өте маңызды. Еліміз бен халқымыз үшін еңбектеніп жүргендеріңізге алғыс білдіремін. Сондай-ақ баршаңызды Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамының 95 жылдық мерейтойымен құттықтағым келеді. Шараға Динамо қоғамында түрлі жылдары еңбектенген спортшылар мен инструкторлар шақырылды. Олар ондаған жылдар бойы тәртіп сақшыларын самбо және қоян-қолтық ұрыстан жаттықтырған болатын. Бапкерлердің барлығы Динамоның 95 жылдығына арналған естелік медальмен марапатталды. Эльмира Садуақасова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жергілікті волонтерлер тәртіп сақшыларымен бірге жоғалған адамдарды іздейді. Белсенді жастар биыл ізім қайым кеткен 90 солтүстік қазақстандықтың 67-сін тауып алыпты. Іздестіру шаралары әлі де жалғасуда. Бүгінде тамыздың 28-і күні үйінен шығып қайта оралмаған 80 жастағы зейнеткер іздестіріліп жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Үйден шығып кетіп қайта оралмады. Мұндай хабарландыруды көшеде немесе интернетте жиі көреміз. Жоғалған жандарды іздестіруде полицейлерден бөлек волонтерлердің де қосатын үлесі зор. Бірлесіп атқарылатын шаруаның нәтижесінде іс-түссіз кеткендердің 95% аман-есен үйлеріне жетіп жатады. Евгений Соловьев солтүстік Қазақстан облысы бойынша іздеу жасағының жетекшісі. Құрамға өңірдегі 250-ден аса ерікті кіреді. Ал қаладағы волонтерлердің саны 180-ді құрайды. С момента организации до настоящего времени бүгінге дейін біздің топ жоғалған 183 солтүстік қазақстандықтың 175-ін тауып алды. Жұмысты тәртіп сақшыларымен бірге жүргіземіз. Мысалы, ерікті жастар көшеге шығып хабарландыру қағаздарын таратады, тұрғындармен кездесіп ақпарат жинайды. Бір сөзбен айтсақ, жоғалған кісіні тапқанша жұмыс істей береді. Кей кездері іздестіру шарасы ұзаққа созылады екен. Мәселен, биыл тамыздың 28-і күні үйінен шығып кеткен Надежда Агафонова есімді петропавлдық әлі күнге дейін табылмады. 80-ден асқан нәзік жанды Жигули саяжай қоғамында орналасқан жазғы үйіне барған көрінеді. Содан бері оны ешкім көрмеген. Полицейлер зейнеткердің есте сақтау қабілеті нашар екенін айтып отыр. Іздестірудегі Надежда Михайловна Агафонованың белгілері ол дене бітімі арқыша келген, бойы шамамен 165 сантиметр, шашы ақшыл, қысқа, көзі көк болған. Оның үстінде қара шалбар, ұзын күрең қызыл күрте болды, қоңғыр етігі болды, басында көк орамал болған. Егер сіз оны қай жерде екендігін белгілі болса, 102 нөміріне хабарласуыңызды сұраймыз. Жалпы жыл басынан бері өңірде 90 адам жоғалып кеткен, олардың 67-сі табылыпты, ал қалған 23-і әлі іздестіріліп жатыр. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна. Жақында облыстық онкология орталығында жаңа заманауи құрал пайда болды. Дерматоскоп деп аталатын аспаптың көмегімен қатерлі ісікті ерте сатысында анықтауға болады. Тың дүние тері обырымен күресуде маңызды рөл атқармақ. Толығырақ әріптесім Жанна Бисенова баяндасын. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ақпаратына сәйкес, обыр ауруына жыл сайын 9 миллион адам шалдығады. Қазақстандағы жағдайда көңіл көншітпейді. Елімізде жыл сайын 35 мыңға жуық адам қатерлі ісіктен көз жұмады. Мамандар онкологиялық аурулардың пайда болуын экологияның нашарлығымен және зиянды әдеттермен байланыстыруда. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысы жалпы қатерлі ісік бойынша ел көлемінде бірінші орында. Биыл 500-ден астам жерлесіміз қатерлі ісіктің құрбаны болды. Осы жылы 1500 адамнан онкологиялық ауру анықталды. Былтыр болсан 1800 шамасында болды. Өңірде бұл дертке шалдығу сәлде болсын азайса да, солтүстік Қазақстан облысы науқастар саны бойынша елімізде бірінші орында тұр.
Өңірде онкологиялық аурулардың ішінде ең жиі кездесетіні сүт безі ісігі. Ауру неғұрлым ерте анықталса, одан құлан таза айығу мүмкіндігі де арта түседі. Дәрігерлердің айтуынша, науқастар ауруды әбден асқындырып, 3-4 сатыға жеткенде ғана еміз дейді. Бұл ретте дертпен күресу қиынға соғады. Сондықтан денсаулықты басты назарға алып, скринингтік бақылаудан уақытылы өту қажет дейді мамандар. С 2008 года. 2008 жылдан бастап облыс бойынша скринингтік бақылаудан өту тегін. Әр адам кем дегенде жылына бір рет медициналық тексерістен өту тиіс. Жалпы біздің орталық қажетті технологиялармен жабдықталған. Мәселен, ауруханада заманауи компьютерлік томограф пен сәулелік аппараттар бар. Жақында мекеменің материалдық техникалық базасы тағы бір құрылғымен толықты. Дерматоскоп деп аталатын құрал өңірімізде алғаш рет пайда болып отыр. Оның көмегімен тері обырын анықтауға болады. Дерматоскопия әдісі операциясы емдеуге септеседі. Дерматоскопия? Бұл құрылғы бізде небәрі 3 ай бұрын пайда болды. Тың дүние кішкентай болғанымен өзінің міндетін жақсы атқарады. Лупаға ұқсас заманауи аспаптың көмегімен эпидермистің түсі мен құрылымын анық көруге мүмкіндік бар. Дерматоскоптың көмегімен онкологиялықтан бөлек дерматологиялық ауруларды да анықтауға болады. Бүгінде осы зерттеу әдісі арқылы 50-ге жуық адам тексерістен өтті. Жалпы бүгінде қатерлі ісікке шалдыққан 9000-ға жуық солтүстік қазақстандық диспансерлік есепке қойылған. Жанна Бесенова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Білім беру жүйесіндегі өзгерістер, өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының жергілікті филиалында дөңгелек үстел отырысы өтті. Онлайн форматта ұйымдастырылған жиында критериалдық бағалаудың тиімділігі сөз болып, осы білім беру жолындағы жаңашылдықтарға ауызалды. Сюжетке назар аударайық. Елімізде қауіпті вирус тарағаннан бері мектептер оқытудың жаңа жүйесіне көшті. Бүгінде бір қатар ұл-қыздар қашықтықтан кейбірі штаттық режимде оқып жатыр. Әрине айырмашылық жер мен көктей. Шәкірт күнделікті оқу ордасына келіп білім алса, сабақты да соғырлым жақсы түсінетіні анық. Мұндай жағдайда не істеу қажет? Отандық педагогтар мынандай әдісті қолдануда. Қашықтан оқу болғандықтан балаларға жаңағы көп көмек керек. Жаңағы 40 минутта онлайн деңгейінде шығып, режимінде шығып жаңағы балаларға 100% жаңағы күндізгі кезеңдей мұғалімдердің жаңағы қолдауы жетіспейді. Сондықтан жаңағы видео сабақтардың көмегіменен жаңағы және де қосымша бейне жазбаларды жаңағы жіберу арқылы балаларды мұғалімдер жан жақты қолдайды. Соңғы рет мұндай ауқымды өзгерістер еліміздің оқыту жүйесінде 2016 жылы орын алған болатын. Нақтырақ тоқталайық, бүгінде ұл-қыздар білім алып қана қоймай, өзін-өзі бағалай алады, жаңа технологияларды қолданады. Заманауи құрылғылар ұл-қыздардың білімі мен біліктілігін арттыруға септеседі. Жергілікті мұғалімдердің қатысуымен өткен онлайн шарада осы тақырып аясында сөз қозғалды. Критерийлер арқылы оқушы өзін өзі бағалайды, критерийлер жаңағы алдын ала құрастырылады және оқушыларға бағалау алгоритмі алдын ала беріледі. Сол кезде оқушы өзінің қандай деңгейде екенін көріп тұрады және қандай мақсатта жұмыс істеп отырғанын біліп отырады. Сондай-ақ ағымдағы жылы сыныптан сыныпқа көшу кезіндегі емтихандар жойылды. Бұған карантин себеп. Биыл 90-дық және жылдық баға есепке алынып, жалпы ұпай шығарылады. Алтынай Қазиқан, Алдияр Айтпаев, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Қоқысты бөліп салуға арналған Петропавлдағы нөмір 17 ұлттық өркендеу орта мектеп кешенінің оқушылары экобокс жасайды. 14 пен 16 жас аралығындағы жасөспірімдер осындай істерімен өңір экологиясының жақсаруына септесіп жүр. Жас табиғат жанашырларымен Алтынай Қазиқан жүздесті. Қарапайым жәшік, қолданыста болған, бірақ оны кәдеге жаратуға да болады. Бастысы сырты тұтас, іші таза. Картон қораптарды талапты оқушылар дүкен сатушыларынан сұрап алады екен. Кейбіреуі бірден ұсына қойса, енді бірі бас тартатын көрінеді. Тегі өздеріне қажет болар. Дегенмен де қоқысқа лақтырылатын дүниені оған жеткізбей қағып алып, кәдеге жаратып жүрген жастардың ісіне сүйсінесің. Қағаз жәшікті қырқып, әдемілеп бояп, бұрышқа қояды. Сыныпқа әрі сән келтіреді, әрі пайдалы дүние. Для изготовления контейнера для сбора макулатуры, для начала взять картонную коробку, заклеить все открытые места.
Басқаша айтқанда экобокс, шағын келген жәшік тез толады. Жау қағаз, ескі дәптерлер, шимайланған парақтар. Толған қораптың ішіндегісі дәліздегі үлкен ортақ жәшікке тасталады. Ескірген қоқыс қорабы да осында лақтырылады екен. Ал жаңасын жастар әпсәтте әзірлеп алады. Қолымдағы мына қорапша қоқысты арнайы бөліп тастауға арналған. Біз мұнда қағазды қағазға, ал пластикті пластикке саламыз. Оны орындау қиын емес, тек жалқаулық кедергі келтірмесе болғаны. Бөліп жарып жинаған қоқысты қайта өңдеу де жеңіл. Қоқыс мәселесі бүгінде жер жаһанды жайлаған өзекті тақырып. Адамзат оның ішінде ғалымдар күндегі тіршіліктен қалатын дүниені барынша қайта өңдеп, одан пайдалы дүние жасап шығарумен әлек. Осы орайда нөмір 17-ші ұлттық өркенде орта мектеп кешенінің бастамасы құптарлық іс. Небәрі 14 жастағы оқушы Аббас Дурсунов түйіні күрмеулі мәселені шешу үшін жеке басқа қатысты мәдениеттілікті қалыптастыру қажет дейді. В лесах и реках и засоряют это. Біз адамдардың орман мен өзен көлдерге барып, өздерінен қалған қоқысты жинамайтынын білеміз. Бұл табиғатқа нем құрайлы қараудың белгісі. Шындығына келгенде, мұның тек қоршаған ортағы емес, өзіне жасаған қиянат екенін кейбір жандар біле бермейді. Осы орайда тәртіпке келу мен жауапкершілік білдіруді өзінен бастысы екен деймін. Қоқысты жекелей тастауға арналған экобокстар білім ошағының әр кабинетіне қос-қостан қойылған. Желтого зеленого цвета окрашены. Мәселен, жасыл түстісіне қағаз, сарысына пластик саламыз. Кейін жиналған дүниені үлкен жәшікке аударып, қаладағы вторсырьё серіктестігіне тапсырамыз. Бір жылдың ішінде бір тоннадан артық қоқыс өткіздік. Кейін бұның бәрі қайта өңдеу үшін Алматыға жіберіледі. Ал одан бізге жаңа тұрмыстық зат ретінде қайта келеді. Жылына бір тонна қағаз бір мектептен жиналып отыр. Егер қаладағы сансыз мекеменің күніне қанша қағаз бен пластик лақтыратынын ескерсек, табиғат аясына түсіп жатқан қоқысты оған дейін жеткізбей-ақ өңдеп алуға болар еді. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Шығарылым соңында сіздерді маска тағуға шақырамыз. Індетпен бірге күресейік. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба? Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тонбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде керосматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі.